Мұндайды ұлттық банк те болжаған жоқ. Инфляция мен халықтың несиеге байлануынан базалық мөлшерлеме 16%-ға бірақ көтерілді. Жаңбыр суы толып қалған Шұңқырға 2 жасар бала батып кетті. Түркістан облысында нөсер жауын салдарынан 3 ауданда сел жүрген. Оң жаққа ығысады. Алматыда көлік жүргізушілерінің шымбайына тиіп жүрген БРТ-нің бағыты өзгертілмек, бірақ мұны барлығы бірдей қолдап отырған жоқ. Жер алудың машақаты жеңілдейді. Енді қалаған жер телімін цифрлық кадастр арқылы алуға мүмкіндік жасалмақ. Заңды бүгін мәжіліс мақұлдады. Кеш жарық, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Айгерім Асқарқызы. Бұрынғы денсаулық сақтау министрі мен оның орынбасары сотта соңғы сөздерін айтты. Елжан Біртанов пен Олжас Әбішев тағылған айыппен келіспейді. Сондықтан судьядан өздерін толық ақтауды сұрап отыр. Экс-министр мемлекеттік айыптаушылар нақты дәлел ұсына алмады деп санайды. Оның экс-орынбасары да тергеу барысында өрескел заң бұзушылықтарға жол берілгенін мәлімдеді. Айта кетсек, прокурор бұған дейін Елжан Біртановты 6 жылға, Олжас Әбішевті 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасын және 1,5 миллиард теңге шығынды өндіріп беруді сұраған. Экс-министрдің өзі 2 жылдан бері үйқамақта отыр. Оған қызметін асыра пайдаланып, өзі басқарған ведомствоға жарамсыз ақпараттық платформаны қабылдады деген айып тағылған. Сондай-ақ Біртанов санавиация ұшағын жеке мақсатында пайдаланды деген күдікте бар. Атышулы істің нүктесі апта соңына дейін қойылуы мүмкін. Іс бойынша келтірілген құжаттар, куәгерлер сөзі, бұйрық, қызметтік жазбалар арқылы толық ақпарат берілді. Қылмыс жоғы екені көрсетілді. Яғни мемлекеттік айыптаушы, прокуратура қылмысты дәлелдей алмады. Жеке хат алмасулар куәгерлердің айғақтары секілді қаншама дәлелдер келтірдік. Біз ешқандай да жемқор емеспіз. Біз халық жауы емеспіз. Құрметті судья, мені ақтауды сұраймын. Ұлттық банк базалық мөлшерлемені тағы өсірді. Бұл жолы 14,5%-дан 16%-ға бірақ көтерілген. Базалық мөлшерлеменің мамандар күткеннен де асып түсуінің себебі көп. Бірінші кезекте инфляцияның тоқтаусыз өсуі. Ұлттық банк таратқан мәліметке қарағанда, қазір оның мөлшері 17,7% шамасында. Қыркүйек айында тіптен жоғары болған. Атап айтқанда, азық-түлік бағасын тұрақтандыру әзірге мүмкін болмай тұр. Өндіріс көлемінің азаюы мен Ресей рублінің қымбат құны да инфляция кері әсер еткен фактордың бірі. Бұған қоса әлемдік азық-түлік нарығындағы тұрақсыздық та бар. Әсіресе тасымалдың қиындауынан бидай бағасы өскен. Сондықтан инфляцияны азда болса тежеу үшін базалық мөлшерлемені өсіруге тура келген. Жағдай жоспардан ауытқып, инфляция әлде де өсе түссе, ұлттық банк базалық мөлшерлеменің де тағы өсуі мүмкін екенін жоққа шығармайды. Жыл соңына қарай инфляцияның 16-18% аралығында қалыптасатынын болжаған едік, алайда одан асып түсті. Инфляциялық күтулердің жеделдеуі, оң фискалдық серпін аясындағы инфляция компоненттерінің тұрақтылығы, тауар жеткізу жолдарының бұзылуы, Ресейден жоғары инфляция импортының жалғасуы, сондай-ақ өндіріс шығындарының өсуі осындай салдарға әкелді. Инфляцияның тұрақты өсуінің айқын белгілері байқалуда. Осының барлығы ақша кредит талаптарын қатаңдатуға бағытталған шешуші шараларды қажет етеді. Түркістан облысында 2 жасар бала жаңбыр суына тұншығып бақилық болды. Қазығұрт ауданында ересектердің қарауынсыз қалған бүлдіршін есік алдында жиналған шалшық суға құлаған. Қазығұрт ауданында, Қазығұрт ауылында тұрғын үй ауласында қазылған шұңқырға жиналған жауын су салдарынан жиналған жауын суға 2020 жылғы кіші нәресте бала түсіп қайтыс болған. 6 сағаттай жауған нөсер жауын салдарынан Қазығұрт, Сарағаш пен Бәйдібек аудандарында сел жүрген. Қазығұртта бірнеше ауланы су басса, көрші Сарағаш ауданында 13 бас мал суға тұншығып өлді. Сондай-ақ Бәйдібек ауданында да бірнеше қораға су кіріп бүлінген. Күндіз-түнді аулаларды қызыл судан тазалап жатқан төтеншеліктер қазір қауіптің бәрі сейілді дейді.
Алматыда сансыз сынға ұшыраған БРТ желісі өзгеруі мүмкін. Бұл арнайы жолақтың көшедегі кептелісті шешілгенін қала басшылығы мойындап отыр. Бірақ БРТ желісі қашан қалай өзгеретіні әзірге айтылған жоқ. Әзірге жоба ретінде ғана. Жаңалықты естіген алматылықтардың бірі қолдай кетсе, енді бірі қыруар қаржы кеткен желіні ауыстырудың пайдасынан гөрі зияны көп деп санайды. Сарапшылардың пікірін тыңдап қайтқан тілшіміз Нұртілеу Жылқышыбай толық тұрсын. Әңгіменің әлқисасы өткен аптада басталды. Қала әкімінің Бостандық ауданының тұрғындарымен кездесуінде жұрт Мұстафин көшесіндегі БРТ желісінің зардабын айтып дабыл қаққан. Ерболат Досаев бұл мәселені қозғалыс жолақтарының ауыстыруымен шешетінін жеткізді. Мен бұл мәселе бойынша тапсырма бердім. Өкінішке қарай, БРТ желісін биыл 31 мамырда ғана балансқа алды. Біз БРТ желілерін жаңарту, яғни оларды оң жақ шеткі жолаққа ауыстыру жоспарын жасап жатырмыз. Мұстафин көшесінде қозғалыс аз болса, Тимирязев көшесінде жағдай қиын. Енді мәселені шешеміз. Бұл өзіміз жіберген қателіктермен жұмыс жасау. Осылай деп әкімдіктің жіберген қателігін мойындаған Досаев, міне мен тұрған Тимирязев көшесіндегі БРТ желісін айтып отыр. Сіздерге түсіндірейін. Қазір мұнда автобустар ортаңғы жолмен, ал машиналар өздеріңіз көріп тұрғандай көшенің қапталымен жүреді. Енді қала басшысы қоғамдық көліктер жолағын екі шетке ауыстырып, темір тұлпарларды ортаңғы жолмен жүргізбекші. Осы жаңалықты естіген қоғамның пікірі бірден қақ жарылды. Бірі БРТ желісіндегі қозғалыс жолағының өзгеруін құптайды. Автобустардың оң жақ шетпен жүруі бастысы жолаушыларға қауіпсіз болады дейді автосарапшылар. Қоғамдық көлік жолаушылары тікелей тротуарлардан кіре алады. Қазір болса адамдар көлік жүретін жолды өтіп барып, содан кейін ғана аялдамаға түседі. Ал тұрғындар өздеріңіз білесіздер, кейде жаяу жүргінші жолағынан өтпейді. Енді БРТ желісіндегі қозғалыс жолағы ауысса, жолаушыларға ыңғайлы әрі қауіпсіз болады. Ал өзге сарапшылар тыныш тұрған БРТ желісін түртудің қажет жоқ деп отыр. Айтуынша, жаңа өзгерістер қолға алынса, кептеліс одан бетер ушығып кетуі мүмкін. Бұл шешімнің транспорттық не ғылыми түрінен ешқандай түсіндірімі жоқ. Бұл тек қана кейбір өте қатты айтып жүрген автокөлік иелерінің сұранысы бойынша ғана жасалып отырған шешім. Сол себептен бұл әкім жай адамдарға ұнағысы келіп, осындай зиян шешімге келіп отыр. Біз керісінше қоғамдық көлікті дамытудың орнына біз артқа қайтып зиян шешім қабылдап отырмыз. Әкімдіктегілер аталмыш екі көшедегі БРТ желісіндегі қозғалыс жолағын өзгертуге қанша қаражат кететінін, қалай жүзеге асатынын айтпады. Жоба әлі әзірленіп жатыр екен. Осыдан 4 жыл бұрын Тимирязев көшесінде БРТ желісі салынады дегенде атқамінерлер кептеліс азаяды деген. Расында да автобуспен жүрсең, діттеген жеріңе жылдам жетесің. Алайда Тимирязев көшесінде көлікпен жүру қазір өте қиын. Енді жаңашылдықты енгізуді жоспарлаған әкімдіктегілер осы жолда артық қыламын деп тыртық қылық қоймаса болғаны. Нұртілеу Жылқышыбай, Думан Дәулетбағұлы, Дидар Илеу, КТК, Алматы. Елімізден заңсыз жолмен шығарылған активтер кері қайтарылып, халқымыздың игілігіне жұмсалады. Сондай ақалдағы 7 жылда 111 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан президенттігіне кандидат ретінде халықты коалицияның қоғамдық штабына барып, сайлау алды бағдарламасымен таныстырды. Мемлекет басшысының сөзінше, әлеуметтік салада, экономика мен саясатта көптеген жүйелі мәселелер қордаланып қалған. Сондай ақ азаматтар мемлекет пен билікке сенбейді, мұның барлығы еліміздің дамуын тежейді, деді президент. Сайлау алды бағдарламасының үш қағидатында елдің ішкі және сыртқы саясатына қатысты, сондай ақ экономика және әлеуметтік саласы бойынша мәселелер толық қамтылған. Мемлекет басшысы сөзін қорытындылай келе, әділдік идеясы мемлекетіміздің саясатында басты бағытқа айналарына сеніп, азаматтарды тарихи маңызды таңдау жасауға шақырды. Мемлекет кәсіпкерлікті ынталандыруға және оны қорғауға бар күш жігерін салатын болады. Әділетті Қазақстанда заң талаптарын сақтайтын кез келген шағын, орта және ірі бизнеске лайықты жағдай жасалады.
Ал Аманат кәсіподақтар бірлестігінің кандидаты Мейрам Қажыкен үгіт-насихат жұмыстарын жер астында жалғастырды. Президенттік үміткер бұл жолы шығыс Жезқазған кенішіне барды. Ол алдымен кен орнының асханасын көріп, жұмысшылардың күнделікті ас мәзірімен танысты. Анинский шахтасының тереңдігі 500 метрге дейін барады екен. Мейрам Қажыкен өз сайлауалды бағдарламасын кеншілерге 260 метр тереңдікте түсіндірді. Жұмысшылар кандидатқа әлеуметтік қорғау және зейнет жасын төмендету жайында көкейде жүрген сауалдарын қойды. Қажыкен өз бағдарламасында ауыр жұмыс істейтін азаматтарды ерте зейнетке шығару мәселесін көтеретіндігін айтты. Жұмыстарыңыз қиын екен көріп отырмын. Бер жағы. Иә, бер жағы айтып отырмын, бер жағы деп. Ар жағы одан да қиын екен. Пайызсыз несие беретін агробанк құруға жет. Үгіт-насихат жұмыстарымен Түркістан облысында жүрген Жигули Дайрабаев осындай бастама көтерді. Ауыл партиясының үміткері президент болса, агробизнесті дамытуға қолдау көрсетуге ниетті. Жигули Дайрабаев шаруалармен кездесу барысында диқандарды қаржыландыру мәселесін жер және ауыл шаруашылығы техникасын пайдалануды түйткілдерді қаузады. Түркістан облысы ел бойынша фермерлердің көп шоғырлануымен ерекшеленетіндіктен, бұл осы өңір үшін ерекше өткір проблема. Түркістан облысының жетістіктерінің бірі бұл ұйымшылдық. Бұнда шаруалар өте ұйымшыл. Сонан кейін жаңағы мемлекеттің мойнына масылдық көрсетпейді. Өз күнін өздері көріп жүрген шаруалар қолда бар мүмкіндіктерін пайдаланып, өздерінің жаңа өнімдерін өсіріп сатып жатыр. Президент сайлауына жалпылттық социал-демократиялық партия сатынан қатысатын Нұрлан Әуесбаев Ақтөбе қаласының тұрғындарымен кездесті. Шалғайдағы ауылдың жұртымен жүздескен кандидат мемлекеттік басқару жүйесін реформалауды ұсынды. Бестамақ ауылына атпасын бұрған үміткер Бұқараға сайлау алды бағдарламасын егжей-тегжейлі түсіндірді. Жалпылттық социал-демократиялық партияның өкілдері парламенттік президенттік республиканы құруды көздейтінін жеткізді. Үміткердің пікірінше, күшті парламент жартылай бір мандаттық округтардан сайланған депутаттардан құралуы керек. Бұл қадам сыбайлас жемқорлыққа тосқауыл болады, дейді ол. Кездесуден кейін Нұрлан Әуесбаев Есет батырдың кесенесіне барып Құран бағыштады. Осы жиналысқа 80 шақты ауыл азаматтары қатысты, сайлаушылар қатысты. Нұрлан Сатыбалдыұлы өзінің үміткер ретінде өзінің сайлау алды бағдарламасымен сайлаушыларымен таныстырды. Жалпы енді кездесу өз деңгейінде өтті. Президенттікке үміткер Салтанат Тұрсынбекова Қарағанды қаласына барды. Үгіт-насихат жұмысына қызу көрскен кандидат заңгер мен үкіметтік емес ұйым өкілдерімен кездесті. Жиында сот жүйесін реформалау, мүгедектер мен сотталғандардың құқықтарын қорғау сынды түрлі тақырып қозғалды. Салтанат Тұрсынбекова мүгедектер мен мүгедек балаларды бағып отырған азаматтардың зейнет жасын 58-ге дейін қысқарту, ең төменгі жалақы мен күнкөріс деңгейін арттыру сынды өзекті мәселелерді қозғайтынын айтты. Оның сайлау алды бағдарламасында мүмкіндігі шектеулі жандардың өмір сүру саласын жақсарту сынды маңызды жұмыстар да бар. Расында да халықтың жүрегінде өте көп маңызды мәселелер жиналып қалған екен. Олардың күткендей көп мәселелерге басына ашып айтуға тура келді. Кездесу көңілінен шықты. Ұлытау облысының полицейлері Сәтпаев қаласының шыға берісінде болған жол апатының себептерін анықтап жатыр. Онда Мерседес көлігі қаланың атауы жазылған аркаға жүйткеген күйі соғылып жүргізушісі жан тапсырған. Қалыңдығы бірнеше метр болатын арканы көтеріп тұрған дуалға жеңіл көлік қатты жылдамдықпен келіп соғылған. Бірден лап етіп отқа оранған екен. Рөлде 58 жастағы кәсіпкерлікпен айналысатын Жезқазған тұрғыны болыпты. Қатты соққыдан есінен танып қалған оны қызыл жалынның құрсауынан ешкім алып шығалмады. Қазір жүргізуші не себепті тізгінге ие бола алмай қалғаны анықталып жатыр. Өртенген көлік техникалық сараптамаға жіберілген. Мерседес автокөлігінің жүргізушісі алдын ала болжам бойынша көлік басқаруға ие болмай қала атауы жазылған аркаға соғылған. Жол көлік оқиғасы кезінде көлік өртеніп жүргізуші оқиға орнында қайтыс болды. Қазіргі уақытта бұл факті полицияда тіркелді. Тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу жүргізілуде.
Бюджетті толтыру үшін үкімет дүниежүзілік банктен 345 миллион евро қарыз алмақ. Бұл туралы бүгін мәжілісте айтылды. Қаржы министрінің сөзіне сенсек, бұл еліміз үшін қарыздың рекордтық сомасы емес. Әрі қашанғы ұлттық қордың ақшасына қолсыға береміз, дейді Ерұлан Жамалбаев. Қаржы пандемиядан кейінгі Қазақстан экономикасын қалпына келтіруге жұмсалмақ. Әдеттегідей әлеуметтік салаға басымдық беріледі, деп сендірді министр. Ал қарызды қайтаруға Қазақстанның 11 жарым жыл уақыты бар. Бұл дүниежүзілік банкының займының негізгі біз үшін басымдығы, негізгі оңтайлығы бұл қаражат бойынша олар мысалы қандай да бір мақсатқа жұмсауды талап етпейді. Олар тек қана біздің бюджеттің тапшылығын жабылса болды, деп сондай талап қойып отыр. Сондықтан да біз алдымызда тұрған қазір әлеуметтік салада да, білім саласында да, ғылым саласында да, медицина саласында да кез келген салаға бұл қарызды жұмсай аламыз. Жерге елік ету бұрынғыдан оңайрақ болу керек. Мәжілісмендер осындай өзгеріс енгізілген жылжымайтын мүлік туралы заң жобасын мақұлдады. Бұл жер аламын деушілердің жұмысын айтарлықтай жеңілдетуі тиіс, дейді цифрлық даму министрлігі. Себебі бұл қызметті бүгінде қағаз бастылық жайлаған. Жер халыққа қолжетімді болу үшін үкімет арнайы ақпараттық жүйе әзірлепті. Цифрлық кадастр арқылы азаматтар өзіне ұнаған бос жерді таңдай алады. Ары қарай тұтынушының арызы жауапты мекемелерге жолданып, келісіледі. Кейін тұрғындар өз өтінішінің қай сатыда екенін электронды үкімет порталы арқылы бақылап отырады. Сондай-ақ, бұған дейін азаматтар өз иелігіндегі жерге және ондағы жылжымайтын мүлікке бөлек құжат дайындайтын еді. Енді барлығын бір құжатқа сыйдырып рәсімделмек. Сәулет органдары өтініш келіп түскеннен кейін сұратылып отырған жер учаскесінің бас жоспарға және орналастыру жоспарларына сәйкестігін нысаналы мақсаты бойынша беру мүмкіндігін айқындайды. Сонымен бірге қолданыстағы инженерлік коммуникацияларды көрсете отырып жер учаскесін бөлу схемасын дайындайды. Шымкентте бүтін бір ықшам аудан жылусыз қалды. Үш жыл бұрын пайдалануға берілген Шым Ситидегі 12 қабатты үйдің тұрғындары электр құрылғылары, желдеткіш пен асханадағы газ плиталарымен ғана жылынып отыр. Тізесі жылмаған жұрт тоңып отырғандарын айтып, талай табалдырықты тоздырыпты. Бірақ үйлерге қызмет көрсетуші мекеме мен мердігер компания бір-біріне сілтеп келеді екен. Ел арыздана берген соң бүгін тіпті аудан әкімі тұрғындардың құбырын тексеріп, сантехниктің жұмысын атқарды. Шым Ситидегі көп қабатты бұл үйлерде 3 жылдан бері жылу жоқ. Сондықтан тұрғындар жылу беретін кез келген құрылғыны кәдеге жаратады. Жалдамалы баспанада тұратын Балнұр Есмұратова күн суытса, 6 баласымен бір бөлмеден шықпайтынын айтады. Пәтер іші суық болған соң балалары жиі ауырып, ақшаның бәрі дәрі-дәрмекке кетеді екен. Ай сайын ақша светке кетеді, 10 мың теңге, жоқ дегенде 10 мың кетеді. Одан кейін дәрі-дәрмекке 20-30 мың ақша кетеді. Мына дүниені қашан кім шешеді білмейміз енді. Айтып-айтып шаршадық. Біз чатта жазамыз, бәріміз бір-бірімізбен айтып-айтамыз, бірақ ешкім еш нәрсе шешпейді. Не нәрсені қосып отырсыздар? Бүткіл жылытатын техниканың бәрін, кондиционер, обогреватель және газ. Тоққа қосып отырған газдар бар ғой, соны қосып отырмыз. Сол ақшаның бәрі сол светпен дәрі кетіп отыр. Бұл үйде ауыз суда жоқтың қасы, тіршілік нәрі тек сыздықта бағат, деп налайды тұрғындар. Үй басқарушысы болса, жертөледегі жылу жүйесін мамандар талай тексергенімен кінәрат таппай жатыр, дейді. Соменен, может, насостан шығар, деп мына бір насосты ауыстырғанбыз. Мына кішкентай насосты, мынандай насосты, мына да үлкен насосты ауыстырғанбыз. Енді білмейміз, осы насос қойылғалы бері бірде 1-2 сағат ыстық су жақсы ағатта қайтадан, білмейміз, келесіне ауысқан екен, ауысып кете ма, мұздай суымыз, ыстық суымыз қайтадан мұздай болып кетеді. Осылайша тұрғындардың шағымын тыңдап тұрғанда сантехниктің жұмысын істеп жүрмін, деп Қаратау ауданы әкімінің өзі шыға келді. Құбырлардағы жылу тетігін бұрап жүрген басшының айтуынша, мәселенің бәрі сервистік қызмет көрсетуші компанияның салғырттығынан екен. Қазір міне осы ашқасы қосылды. Мен қазір мен өзімге қосып бердім. Просто аштым, қосылды. Қорытқанда бұл үйде қазір бұл кісілер өздерін слесарьлерін шақырып, үйдің бәрін қосып, воздухтарын шығарып, тиісті қажетті жұмысты атқару керек та, содан кейін барып шығады. Қаншалықты бұл қай квартирада бар, қай квартирада жоқ, давлениесі бар, жоқ деген мәселе. Ал сервистік қызмет көрсетуші компания болса, үйді салған мердігер қажетті ауа айдағыш сорғыны жеткізіп бермей жатыр, дейді. Және жылу мәселесі осы маңдағы 12 қабатты үйлердің бәрінде бар, деп отыр. Насостарды ауыстырып берсін. Мына насос істемей тұр, ана насос істемей тұр, мен қалтамнан аламаймын оны.
халықтың төліп отқан 1000 теңгесіне мен насос алам ба, жоқ мен жұмысшыларыма ақы төлейм ба, соны айтыңызшы. Сіздер арт құрылысқа шықтыңыздар ма? Арт құрылысқа түнімен шығып атырмыз. Бүгін әкеп берем деген мына насосты. Бірақ уәде берген мердігер компания өкілдерімен тұрғындар байланыс алмады. Тіпті әкімде шақырталған жоқ. Ал тоңып секірген тұрғындар болса, тиісті орындар тексеріп, нәтиже шығарса деп қана тілейді. Бекәбиев, Евгений Сергеенко, КТК, Шымкент. Журналистердің мәртебесін көтеретін масс-медиа туралы заң жобасына бірқатар жаңа норма енгізу көзделіп отыр. Бұл туралы бүгін Астана Медиа Уик алаңында ақпарат және қоғамдық даму министрі мәлімдеді. Дархан Қыдырәлі медиа мамандар нақты нендей өзгерістер күтіп тұрғанын атаған жоқ. Есесіне жалған ақпарат таратушылармен күресті күшейтуге білек сыбана кірісейін деп отыр. Сала мамандарының алдында аудиторияны жалған және шын ақпараттың аражігін ажыратуға үйрету, яғни медиа сауаттылық ұғымын ұлғайту міндеті тұр, деді министр. Бүгін Елордада Астана Медиа Уик 2022 апталығы басталды. 6-шы рет өткізіліп отырған шара отандық және шетелдік жетекші медиа менеджерлер, журналистер, блогерлер мен тәуелсіз сарапшылардың басын қосты. Алдағы 3 күн бойы алыс жақыннан жиналған медиа өкілдері ақпарат таратудың жаңа тәсілдерін талқыға салатын болады. Әуелі бірінші журналистердің біліктілігін жетілдіру көзделіп отыр. Сонымен қатар өңірлік басылымдар, өңірлік медианың өкілдерінде оқытуды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар оқығысы келген кез келген азаматты ол жерге тартуға болады. Қазір біз дайындық үстіндеміз. Басқосуда әлем бойынша аудиториясы ауқымды TikTok пен Meta компаниялар өкілдерінің төбе көрсетуі де тегін емес. Meta мен TikTok Қазақстанда кеңселерін ашуды жоспарлап отыр екен. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі де алдағы уақытта аталған компаниялармен тығыз байланыста жұмыс істейміз деп дейді. Себебі соңғы жылдары қысқа әрі визуалды контент ақпарат алудың негізгі көзіне айналып келеді. Қазақстан аудиториясы өте шығармашыл. Біз жаңа контент жасайтын көптеген музыкантты, мұғалім және жас аналарды байқадық. Қоғамға жақын болғымыз келеді. Сондықтан Қазақстанда өкілдік ашамыз деп шешім қабылдадық. TikTok желісіндегі контентті барынша қызықты әрі пайдалы етіп, білім беру ұйымдарымен, мемлекетпен бірігіп, түрлі жобаларды жүзеге асыруды көздеп отырмыз. Бүгінге осы, эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.